Olanırdı bastıgan bala deytin, kıyındıktan kaçpagan dana deytin. Olanırdı bala kılgan, dana kılgan, toyşıqavım, assalavım, ağalekim. Ezgilikte iyi getken, imandılıkta üyretken, salt pen dastırda orbağına ölgütken, hiyeli, Qoŋrat elin bedelde ağayındarı, ar mısızlar, bärinize esen sau, bar mısızlar. Söz atası amandasu, asada da yettemekşi, kaymana halkımızga en aldımen, 18-ci qalamda jaratkan Allah tağalamızın boyumuzga bergen imanı, jüregimizdegi, tilimizdegi, bismillah sözümüzden bassayık. Bugün de minikay Adem Oğlamız ortaşaylasıgan Əsem Gürükti, Qonsuz Gürükti, Yekkasaray Miramkanasındağı Osman menen Kamajaydın Bak toyuna koş kepsir. Toy kutumuz ne bir qosop koyamız ağayın. Tarmırtı, assalamu aleyküm, kımbatlı qonaqtar, keçler, hanımdar, jenamızalara. Bugün minikay atas sabızga, anası, anızga, aynalgan əvlüt. Tabın Karajön evlötünde ülken toy, devlütü de birikeli, mirge şağramıza Akçiyo'nun karnı zalba. Turgali ağamız ben Demegül anamızın şağırağında ülken mirge. Bu gündürde marhum ağamız, Turgali ağamız görmese de, Kuday Qosqan jarı, Ayaula anamız, şağırağımızın uyutkısı, Demegül apamız minikey, Altın astay oldarın üylendirip kiyeli şağırağına, Ak kodun köğünde yılıp kelin sürüp, Yelci belge kuşağın jayıp, Olan asır tayırı atır, Mınau kelinin ayağına, Şopanın tayağın demes, Sıvatkan kelinleriniz, Osu əuletimizge, Osu şağırağımıza, Öz arısın esibesin, Bağdületin apkesin dep tüleyimiz. Ende şey kımbatta ağayın, Mına kuanışka kuanı bilmege kut konbay, Bağıtta bağalembege bağ konbay, deyit. Bugün minikey, Osman menin Kamajaydın, Ömüründe bir ret bulatığın bak toyuna şın köngülmen şın yetpen kelgen konaqtar bar mı? Ha? Olay basa kımbattağın birden kelisi bulayışı. Mana toyumuz kalay bassayımız. Bugün toyumuzun nürgüldürü jaşuayımız. Osman menin Kamajaydın ömürü solay bösün. Hazır Osman menin Kamajay toy jüri əlmen kirip gelet. Sol gözde biz bärimiz orımızdan turup. Toya gelen adam sıyaktır, şapala kırıp, şın köngülmen, şın niyetmen bassasak, zınaçıt Osman menin Kamajaydın ömürü solay bösün. Kesesler ma? Al ulay olsa, al jırandarı jırandarı, bärinde bermen karandarı. Şağara kötöp jatkan Osman menin Kamajaydayı balan bar. İki jastı yendişe, hoşametpen, kormetpen, bağıtka mängip balandarı. Elayim osu Osman menin Kamajaydın kötörüp atkan şağarağı altından. Keregese kümisten, tabaları toz bas temirden, bosağası bolattan bosun. Allah tağala iki jastı tek kana, jaqsılığı men koldasın degen niyetpen, bünkü toyumuzun nürgüldürü, bünkü toyumuzun кейіпкелері бүгінгі тойымыздың себепшілері жашуайымыз қосақуымыз Осман менен Қамажайда дуғол шапалағасында той жүрәнімен қарсы аламыз. Tatlı günler, tatlı günler.
aşu baylar kutlu bolsun toyların. Keng aşusun bolajaktın esegi. Orın kalsın arman tüle koyların. Toy üstünde tatlı günde, tatlı günde. Şaşu baylar şat gülümde, şat gülümde. Ən salayık bir dileyek, bir dileyek. Şarıktasın şat gülümde, şat gülümde. Toy üstünde tatlı günde, tatlı günde. Rahmet, endi osı turgan tarzı. Бүгінгі тойға мына Оспан үшін келген қонақтар болса бір 10 қол жоғары көтерейікші ағайым. Оспан үшін келген қонақтар 10 қол, 10 қол түсірмеңіздер, түсірмеңіздер. Ал Оспан Қарабашы мінеге сен үшін келген қонақтар. Ал Қамажа үшін келген қонақтар болса сол қолды көтереміз. Екі жас үшін келген қонақтар болса екі қол теңдей жоғары көтеріп, ешқандай музыкасыз, ешқандай әуенсіз жастар бақытты болса бір 15 секунд қол соғамыз. Жарқырап жадырған ұртасығандай көздерім өлдіреген жарқынғандай. О ағайын екі жасыған азарың салша екі бір-біріне жарастыр жарасығандай. Адам ата болшы қаванамен Алла тағала екен бір-біріне дәл қосқандай. Бүгінгі тойымыздың нұргілдірі жасыбайымыз Оспан Қамажай. Махаббаттаңыз баянды болсын. Қосқандарыңызбен қосағарыңыздар. Енді шекеңіздер қымбатты достар, қымбатты ағайын туыс-бауырлар, барша-баршамыз асыған төріне сыйлы орындарымызға отырып жайғасамыз. Келіңіздер қымбатты ағалар, қымбатты апалар, достар асыған төріне төрлетейік. Ендіше атадан ботағанша батағасын деп, аталел баталелді бүгінгі тойымыздың бет бердесін, әл қиссасын ақ тілекпен, ақ батамен ашып беру үшін осы әулетіміздің бәйтерегі сонау Ақтөбе қаласынан келген Ерғали ағамызды ортамыз шақырайық. Тағы да шырайлы Шымкент қаласынан келген Әділхан жездемізді, Жамиға апамызды, Елік қаладан келген Азат ағамыз бен Мәрияш нағашы апамызды, тағы да Орынғали ағамызды, Мәрия жеңгемізді ортамыз шақырамыз. Бүгін міне өзден себегілі Ақтөбенің қарыны жарып, той жасап, ел жиіп, елге құшағын жайып, ұл өсіріп, ырысылып отқан бүгінгі тойымыздың иесі Дәмегүл анамызды ортамызға шақырайық. Қыз өсіріп, тебіреніп отқан, төбемізге мініп отқан, мың жыл құдамын деп отқан, өмірзақ құдамызбен Жұмабегі атты құдағайларымызды ортамызға шақырып, бүгінгі тойымыздың бет пердесін ақ тілекпен, ақ батамен ашып берсе. Қан қазағынай жыр тербеген жүректен жыр жазағынай дүбір-дүбір той-тойлатқан думандатып таусылмасын кәделі ақ тілектерім қазағынай. Әділған жеземіз ашықты ма? Келіңіз, Дәмегүл анамыз келіңіз. Құдамыз, құдағайымыз, тағы да. Рахмет. Ал, ассаламу алейкум, қымбатты ағалар, апалар, жеңгелер, қымбатты құдалар. Мынау байлық қолда тұрған мұз, бақыт ұзатылған қыз, бала адамнан қалған іздемекші мына ортаға салып атқан алтын көпеліңіз мықты болсын. Кеше ғана жүрген бала пандамыздың қанатыға тайып сұңқар болғаны, қолындарыңыздың тұяға тайып, тұлпар болған құтты болсын. Мінекей әулетіңізде жаңа сүре салынып жатыр, жаңа құдық қазылып жатыр. Әләйім осы құдықтың суы танық болсын деген біледі. Ендіше мынау бес күндік дүние жалғанда ажал дейтін қақпан бар, туысынан айырылып қанша пенде қаққан зар. Осы тойды көре алмай жер астында жатқан бар, құдіреті күшті Алланың біреуге беріп қайғына жуғызған жас пен жанарын. Білмеймін мынау сұм дүние одан не пайда табарын, марқұм Тұрғали ағамызда орнынан бұраунап жатқан шығар, ес тойдың қабарын. Төрт түлігі сай еді, ақыл кеңеске бай еді, анау тұрған бос орын марқұм Тұрғали әкеміздің отырар орны жай еді. Әрине Тұрғали ағамызда орнынан бұраунап жатқан шығар, жәй жәнетті болсын. Әрине мінекей орында бар оңалар демекші. Артында
Мұнда алтын астай ұлдары, күміс қасықтай қыздары өні өсіп жатыр, өрісі кейіп атыр. Осы Тұрғали ағамыздың көре алмай кеткен қызықтарын осы өмірлік жолдасы Дәмегүл анамызға ұл қыздарына нәсіп етсін дейміз. Рахмет. Ендеше аңсап келген ағаң болса, абырайың барын содан біл. Іздеп келген інің болса, ізетің барын содан біл. Қолпаштап келген жезең болса, құрметің барын содан біл дейді. Ендеше осы әулетіміздің асқартау ағасы, сонау Ақтөбе қаласынан келген Ерғали ағамыздың әдемі ақ тілегінен, ақ батасынан бастайық. Қошамет шапалақтан заямаңыздар. Құрметті тоғша қауым, айыпқа санамаңыздар. Мынау мен осы күнге жетілмей кеткен әнем бұл көз жас, қуаныштың жасы. Қуанғаннан көзіме жас алып тұрмын. Мына екі жас бақытты болсын. Мына осы той бәріңізге жұғысты болсын. Құдай, адамдар не айтады? Құдай жұбын жазбасын. Құдай жазбасын. Осы әулеттің ұрпағын ұлғайта берсін. Бәріңіздің үйіңізде осындай той болсын. Құдай еліміз тыныш болсын. Той тойға алсын. Әумин деп айтыңдаршы. Әумин. Әмин. Бәрекелі бір қол соғып қойы. Қымбатты ағайын, қошеметтен саянмаңыздар айтқан тілектен қалып болсын. Тағы да бүгінгі тойымыздың қымбатты қонағы бар. Әділхан жеземіз қайда? Мінекей, мынау жезденнің жақсы әкемен тең деген осы әулеттің үлкен жездесі сонау Шырайлы Шымкент қаласынан келген Әділхан жездеміз бар. Қош келіпсіз, ал мереке құтты болсын. Құрметті тойшы қауым, Дәмелім мына түсіріп жатқан келін құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Осы әулетте әрқашан қызық тойлар болып, осы жерде отқан барлығы осындай той жұғысты болсын. Дендеріңіз сау болып, күліп, ойнап, күлдей жайнап жүре беріңіздер. Оспан, құтты болсын, қолыңа қондырамысың. Рахмет. Айтқан тілектен сықалы болсын. Алдыңда қадыр бар аға болса, жігітке ас қалап елемес пе? Кеменге сыйласымды жеңген болса, қазына таусылмайтын кен емес пе? Апам жақсы нұрқиған жүрегіме, жездем жақсы қосылған тілегіме де дендеше. Жамиға атты апаларымыз, ел қаладан келген Азат ағамыз, Мәрияш апаларымыз, қош келіпсіздер. Ал бауырымыздың той құтты болсын. Келіңіздер. Дәмеш бауырым, Тұрғали күйеу баланың көрмеген қызықтарын ендігі жағында өзің көре бергейсін. Міне алыстарға ат жолдап, жақындарға қат жолдап, мінекей ағайын туғандарыңды шақырып, үлкен етіп той беріп жатыр екенсің. Тойларың құтты болсын. Мына екі жас бақытты болсын, қатарының алды болсын, өніп өссін, мәртебесі биік болсын. Бұл елімізде той болғай, Құдайым. Ақтық, шаулық сеп соның ұратын көре бергейсін. Тойларың тойға ұласқай, айналайын бақытты болсын балдарым. Ассаламу алейкум, құрметті той қатынасшылары. Баршаңызға үлкен кішкентай бәріңізге тойлар құтты бола берсін. Мына екі жастың бақытты тойларына беріп жатқан тілектеріңіздің бәрі қабылды болсын. Осы екі жасқа бақыт тілеймін. Біздер Мәрияш пенен біргелікте өмір сүрдік. Бұл уақыттың аралық масапаның парқы жоқ екен. Мен елік қалада Мәрияш Қоңыратта. Бақытымыз зор көрді, жақсы көрдік, не қылдық? Жақсы болдық. Бірақ бір өмір жақсы перзенттер жетсек, екі ұлымыз, екі қызымыз, немерелер Құдайға шүкір бар. Осы өмір сізді. Ең бірінші нәрсе өмірде бірі-бірін жақсы түсініп, жақсы көру. Махаббаттарыңыз мәңгі болсын. Дәмегүл, бір қызың екі болды. Шүкіршілік етіп, екінші қызым деп әдуле. Сонда мұқты болады. Аға, апа, мұна баланы өз балаңыздай қылып ардақтан күтің. Сонда мұна шаңырақ мұқты болады. Тұрғали бажамыз сондай азамат жігіт еді.
Одан пахырланып, бірге ойнап, бірге көліп жүретін вақтымыздар бар еді. Жатқан жері жақсы болсын. Одан кейінгі қызмет қызықтары болатын болса балаларына берсін. Барлық өмірде қуанышты күндерді осы бала тілейміз. Бақытты болыңыз. Апаңды құрмет қыл. Сыйла. Екеуіңізден бірдей. Соны сыйласаңыз анаңыз өтіп кете береді. Бақытты болыңыз мә. Дәмегүл сіңілім осы алыс жақыннан келіп жатқан ағайын баршаңызға осы той құтты болсын. Бұл той мына дос жаран, бауырлар, туған туыстар, бөлелер міне бәріңіз ортақта қуаныштарына ортақтасып келіп жатсыздар. Бұл бәріңіздің тойыңыз. Бәріңіздің үйіңізде басыңызда той болсын. Жастарыңыз ауыр-біршілікті болсын, өміріңіз мәнді, тұрмыстарыңыз сәнді болсын. Бір-біріңізге болған махаббаттарыңыз берік болсын. Не дейміз, бірінші, мына келіннің аяғынан, шопанның таяғынан дейме. Сондай-ақ, дәулетің аяғын ашып аласып кесін айналайын. Міне сен келдің қайнағаңа үйленіп жатыр. Бір жақсы бақытты келін болыңдар. Дәмегүл. Балдарыңның қызығын көр, не құда құдағыңмен ауыз біршілікті болып, сондай жақсы қатынасыңдар, ел қызықсын, не қуан әлгі. Күйеу баламыздың көрмеген қызықтарын, дайым әлгі домаланған немерелерді сүйіп, бәріңіз бақытты болып, қуанышты күндерде табыса бергеніміз, тойларыңыз тойғаласын, еліміз абат, тойларың қабат болсын дейді ғой, сол сияқты міне. Дәмегүл ел қызыққандай той беріп жатсын. Құдайым баянды болсын бәрі, бақыттар, жастарымыз бақытты болсын. Құдайым, мен айтайын. Құрметлі Қаражон! Қаражон көбейіп неге болады? Қаражон деген халық сондай халық болады. Бір жәнжелкеш, даугез сондай халық болады. Мен бұларға бір дайым айтып қояйын. Бұлардың тойына келдім, Нөкістен келдім. Құдайым әмешесілердің тойланысқа келейік. Атыраудан, басқа жақтан адамдар келіп отыр. Ұмытпасаң айтып қояйын, сіздерге бақыт тілеймін, Құдайым өз үйіңізден көбейе берем. Мен сіздерді көбейіп отырғансам, мен жүре қуаныштымын. Құдайым сіз Қоңырат қаласына келсем, мен бір тойға келейін. Ешқандай өнем жоқ. Амашылық болайын. Қаражон! Өзі Қаражон деген бір тесе қалып болады. Рахмет. Қаражондар бар ма? Бір қол соғып қояйық. Ай, бар екен қой, көшіп кеткен шығар ма деп айтып қояйын. Рахмет. Енді Дәмегүл апа, мынау келіннің жақсы үйдің керегесі алтын болады дейді. Ләйім, керегелерің алтыннан, бриллианттан болсын деп тілейміз. Енді той біздерге болғанмен әрине төр құдаларымызға. Сондықтан да алтын көбір салып келген осы құдаларымызға тілегімізді берсек, оларда бір жүрек жарда тілегі бар. Сосын басқа апамыз, мына Тариха апамызды ортамызға шақырайық. Көкеміз құдаларға жол үлкен, сондықтан да кішкене сабыр етейік. Тариха апамыз, сіз де келіңіз, Дәмегүл апамыз, келіңіздер. Ендеше құда болдың, кім болдың, асқылашың болдың, құда болдың, кім болдың, аспандағы аймен кім болдың деп алтын құбыс алып келген Өмірзақ құдамызбен Жұмабике құдағайымызды құрметі бір қос оп қошеметі қойған құдалар ортаға салып атқан алтын құбыр мәңгілік болсын. Ал Оспан Қамажай бақытты болыңдар. Өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Біздердің алдымызда ойнап күліп мына ата ененің алдында адал қызмет жақсы бір бақытты семья болыңдар. Ал кешкі қауым, міне кеш жарық, бүгінгі мына екі жасымыздың күйеу баламыз бен қызымыздың бақыт тойын беріп жасап егіп отыр екен. Мына екі жас бақытты болсын, ата-анасына, ел халқына жақсы келін бала болып жетілсін, өмір жастарың ұзақ болсын, денсаулықтарың бекем болсын, жұмыста табыс болсын, семьяда бақыт болсын, қатарларыңыздың алды болғайсыңдар, етектеріңнен өне бергей, маңдайларыңа бере бергей. Құдайымыз осы отырған кешке мына халық жиналып отырған халықтың үйлерінде де бәрлеріңізді тал
жақсы той бола бергей, солардың мына үйленіп атқан балдарымызда оң болғай, үйленіп атқан балдарыңда оң болғай Құдайым, оның да бәрінің қызметін көргей, күйеуін көрмей кеткен қызметті. Күйеуін көрмей кеткен қызметті Құдай өзің көргейсін. Ендігі жағында балдарыңның со қызықты күндерінде жасағайсын, дастарқандарың толы болғай, аспандарың ашық болғай, бақыттарың болғай, со бақыттың ішінде бәрі бар ғой деп ұмытып қалдым, бәрі бақыт болғай. Рахмет, құдаларың құрметі бір қол соғып қояйық ағайын. Рахмет. Ендіше дүниеде не күшті, ана күшті, не бір патша ақындар сол анаңыздың үсті. Басыңды иіп тағзым ет аналарға, аналарымен гүлденер жердің үсті. Ендіше алтын құрсақ иесі бүгінгі Оспандай ұлымызды 9 ай 10 күн өз құрсағында көтерген аяулы анамыз, Дәмегүл анамыздың бір тілегін тыңдайық. Келіңіз, келіңіз. Дәмегүл апа келіңізші, келіңізші. Қымбатты ағай, мына Дәмегүл апам танитындар бар ма? Бір танитын болса, той құтты болса, бір қатыра-қатыра қосығайық. Соқса да дауыл майыса көрме, ұшсашы текті бойыңды. Анашым сенің көргім келеді, жүз аса келген тойыңды. Ақ тілектерді қабыл ет Алла, қабыл ет Алла ойымды. Анашым сенің көргім келеді, жүз аса келген тойыңды. Рахмет. Енді Оспан, Қамажай, сіздер біле білсеңдер, бұл өмірде ең бақытты жансыңдар, ең бай адамсыңдар. Бұл өмірде кейбір адам бақытты іздейді, байлық іздейді. Байлық деген ол мінекей аналарың тірі болса, бақыт десе олар жаңында болса, вот соны айт. Бұдан асқан бақыттың да байлықтың да қажет жоқ. Мынау анасы бар адамның маңдайында таж болады дейді ағайын. Бұл тажды тек қана ана жоқтарға көре алады дейді. 70 жылды жарқырап, күнді жарық бола алмас. 7 жеңгең болса да бір анаңдай бола алмас. 7 әпкең болса да ана орнына тола алмас дейді. Ендеше алтын құрсақ иесі Дәмегүл анамыздың ақ тілектерін қабылдаңыздар. Міне балам келінім, бүгін не жақсы тілектер айтылып жатыр, сол тілектердің бәрі қабыл болсын. Құдайым бақытты болыңдар, бақыттың базарында, Алланың назарында ойнап күліп жүре бергейсіңдер. Бақытты болыңдар, басқа не айтам, алдында ойнап күліп жүре беріңдер. Рахмет, айтқан тілектеріңіз қабыл болсын. Тариха апамыз келді ма? Тариха апамыз келіңіз. Мария апамыз, Тариха апамыз қайда келіңіз? Енді қымбаттығайым. Мына бәріміздің тілегіміз бір ғой. Сонда да бір қысқа-қысқа тілектеріміз. Арнайық мінек басты жазылы көндір айтты. Құрметті тойшы қауым, манадан бері жақсы тілек айтылып жатыр. Мына біздің күйеу бала мен бикешім балдарына. Оспан, міне қолыңа қондырып жатқан құсың құтты болсын. Бақытты болың екеуің. Төре қыз, Тұрғалидің көрмеген қызығын ендігі жағында өзің көргейсің Құдайым. Балдарың бақытты болғай, үбірлі шүбірлі болғай. Жақсылардың жолын берсін, бақытты болсын. Той той қыласын. Рахмет. Ендіше ұзорда Оспардың Асқартау ағасы, Махамбет атты ағасы бар. Ағадан артық қорған жоқ, ағадан артық орман жоқ. Ағадан артық пана жоқ, ағадан артық дана жоқ. Аға сөзі қасиетті киелі, аға сөзі жанға жайлы тиеді. Аға сөзі өмірме өнеге, аға сөзі тек шын сүйет деп ендіше Махамбет ағасының бір ақ тілектерін тыңдасақ. Ассаламу алейкум, тойға жиылған қауым. Бауырым Оспан, келінім Қамажай. Бақытты болыңдар. Бақыттарың таймасын. Еңбектерің екжаққа теңдей берсін. Бақыттың базарында, Алланың назарында түсіп, ата-анамыздың алдында аман есен осындай күліп жарқырап жүре беріңіздер. Бақытты болыңыздар. Рахмет. Айтқан тілектеріңіз қабыл болсын. Бес жылы құлағына шалынсын. Бар болыңыздар, нар болыңыздар, мың жасаңыздар. Адам өмірді мың жасамайды, адам өмірді салиқалы, мәдениетті, иманды ұрпағымен мың сайды дейді. Ілайым, тамырларың тереңде болсын, ұрпақтарыңыз көбейсін. Енді Ерғалияға ортаға келейікші. Ақтөбеден келген көкеміз, келіңізші Ерғалияға келіңіз. Мына құдамызға қараңызшы, өмірзақ құдамызға қараңызшы, қандай бір сын-сымбат жарасқан, бір жүзінен нұр құйылып тұрыпты. Бір ақ көкірек адам екен бен түтті, дұрыс қой.
Енді былай қалай, Ерғалиға мына қаражанның бір құшағын көрсетейікші бірінші. Қаражан әулетінің құшағы қалай болады? Кең, бір сияқты, бір сияқты. Осылай етіп барып бір Өмірзақ құдамызбен бір төс сүйісіп қоямыз. Құдағайлар бес сүйісеміз. Дәмегүл апамыз. О! Құдағайлар бес сүйісеміз. Ендеше осы орында бүгінгі тойымыздың нұры гүлдері жасшыбайымыз Оспан менен Қамажайды бір құрметпен ортамызға шақырамыз. Қамажай үш үйіл батанамызды тәзім етейік. Бақты болыңыздар, қосқан мен қосағарыңыздар, көп балалы ата-ана болыңыздар. Дәмегүл апа келініңіз. Келініміздің маңдайын сүйіп қояйық, маңдайлы болсын келініміз. О, сосын көзінен сүйіңіз, көрегенді болсын, сосын мұрнынан сүйіңіз, бай болсын. Я. О, рахмет. Нема, Оспан өзіміздің балам ма, Дәмегүл апа? Оспанның намаңдайын әнсейік. Рахмет, келіңіз. Құдамыз, Өмірзақ құдамыз, құдағайымыз келіңіз. Олымыздың, қызымыздың маңдайын әнсейік, маңдайлы болсын. Ол қызымыз. Рахмет. Енді осы орында бүгінгі тойымыздың бетпердесін бір дәмді сәнді торттан бастайтын боламыз. Берекелі, мерекелі мейрамханамыз, екі сарай мейрамхана жастырған торты бар. Келіңіз тортымызды ортамыз алып келейік. Балдар жеңгелер орындамыз отырайық. Балдар қанеке тез-тез орындамыз отырамыз. Балдар, қыздар ортаны ашайық. Енді Дәмегүл апамыз ортамыз шақырайықшы келіңіз. Дәмегүл апамыз, құдағайымыз келіңіз. Енді қымбатта ағайын балай қалайықшы. Осы бүгінгі таңының нағыз қақармандары осы қос анамыз ғой. Сонтан да тек мамаларына торт тарту өлсін. Түсінікті ғой. Басқаламыз дастырған басында осы арнайы торттарымызды бөліп апарып береді. Енді аяулы аналарымызға перзенттері дәмді торт тартып етеді. Келіңіз мамамызға. Өмірлерің болса торт сияқты тәтті сәнді мәнді мәңгі болсын. Енді келін күйеу бір-бірімізге дәмді торт тартып өтеміз. Оспан Қамажай қош шапалақтан заямаңыздар. Рахмет. Енді Оспан Қамажай келіңіз. Ата-анамыздың жанына тұрып оламыз. Бір естек сөйтуге сүйеміз. Келіңіз. Енді шығыс орында бүгінгі қосылып атқан қос қарлығаштарымыздың ақ некесін заңды дірден тізімінен өткеріп беру үшін Қоңырат қаласының ПХАЖ бөлімінен бір қызметкер апамыз келіп отқан екен. Бүгінгі тойымыздың бетпердесін осы ПХАЖ бөлімі қызметкері бүгін қосылып атқан жасшыбайымызды некеден заңды түрде өткеретін болады.
келиңиз. Энди ата-аналар кетип калбай, ошол орунда бүгүнкү коштоп аткан кош карлаштарыбыздын некесин заңдуу түрдө тизимден өткөрүп берүү үчүн ошо Коңурат каласы ПХ бөлүмү кызматкери Айымжан Алла шүкүр батта кызыбыз келип отур. Келиңиз. Келиңиз. Neke jüzüklerin dayındayık, neke jüzüklerin dayındayımız. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum, hurmatli kelin, kuyov. Mine bugun O'zbekiston Respublikasining fuqarolari bo'lgan Aytmuhammedov Osman Turgaliyevich ham Najenova Qamajay Umirza qizi. Sizler Qo'ng'irot rayoni 1 sonli fuqarolik holati aktlarini yozuv bo'limiga nikelaringiz tizimga olish uchun arza bergan ekansiz. Sizlerin nikelerin sizimge alu, Qoraqalpog'iston Respublikası Adillik Ministerliği, Qo'ng'irot rayonu Adillik bölümü, 1 sanlı, Qoraqalpog'iston halatı aktlerin jazu bölümü tarifinden mağan jükletilgenliğinden paydalanıp, nikelerin sizimge alu marasımın sizlerden katnasınızda aşık dep jaryalayman. Bugün sizlerden ömürünüzdegi ұntılmaz, bahtlı, kuanşlı gün. Sebebi sizler ana jurtımızdın gülleb jasınap, halkımızdın ırp adetleri qayta tiklenip atırgan qayırlı bir kezde. Bir-birinizge kol berip, şağarak bosağasına kadem tasılap atırsızlar. Sizler jamiyetimizdın tikarı bolğan şağarak tüzbekşi ekensiz, bir-birinizdın aldıñızda emes. Belki Bütkül Özbekistan ham Qoraqalpog'iston Respublikası jamiyeti aldında ülken jawapkerchilikti sezinip, bir-biriñizni süyüp, opalı yer, sadakatlı dost boluğa, bir-biriñizni bir ömir süyüp ardaqlauğa, ağız birşilikte jasauğa, vatanımızdın gülleb jasnauına öz ülesleriñizni qosıp, salamat aulat tarbiyalap berudey, jawapkerchilikli ham maqtanışlı vazipanı öz moyniñizga alıp atırsızlar. Sizlerden nekelerin sizimge almastan burun bir neşe soraular menen müracaat etpekşimen. Hürmetli kelin kuyov, sizler öz kaleuñiz, öz ıhtiyarıñız menen turmus qurup atırsızlar mı? Nekeleriñiz tizimge alınğandan soñ qaysı familiyada boluudı kaleysiz? Bir-biriñizdiñ familiyañızga ötesiz ba, ya öz familiyalarıñızda kalasız ba? Mine jarşıbaylarımız berilgen sorauларга жуда жақсы жауап берді деп ойлайман. Һәм некелеріңіз сізге алынғанлығы хақындағы акт жазуына қол қоюыңызды сұрайман. Мархамат. Nikeleriniz bugünden bastap tizimge alındı. Muhabbatıñızdıñ belgisi bolğan nike jüzükleriñizdi bir-biriñizge tağuñızdı iltimas etemin. Өзбекстан Республикасы Шаңарақ кодексіне муапық бүгінгі жас жұбайлар
Айтмухамбетов Оспан Тургалиевич һәм Нәҗенова Камажай Өмірза кызы. Сіздердің некелеріңіз Қоңырат районы 1 санлы Бұқаралық халаты актілерін жазу бөлім тарапынан 2023 жыл апрель айының 28 күні 288-ші сан менен тізімге алынды. Бүгіннен бастап бір шаңырақ иелері болдыңыз. Құрған шаңырағыңыз құтлы болсын, өмірлік болсын, ешқашан шаң жоқпасын. Қоңырат районының Қарақалпақстан Республикасының ең бақытлы, ең үлгілі, ең ауызбіршілікті шаңырақтарынан бірі болғайсыздар. Сіздердің осындай қуанышқа толы күніңізге ата-анаңыз, құрбы-құрдастарыңыз, ағайын-туысқандарыңыз һәме уақыт куа болып жүре берсін. Бүгіннен бастап сіздерді Айтмұхамбетовлар шаңырағы деп тағазалаймын. Бақытты болыңыз. Ата-аналар бір ұл-қызамызды заңды некесімен бір құттықтап қояйық. Келіңіз, Дәмегүл апамыз, Өмірзі қадамыз. Жұмабеке қыдағайымыз, келіңіз. Рахмет. Олай болса, қымбатты ата-аналар, құдалар, құдағилар да сыған төріне сейлі орындамызға отырға рұқсат. Келін кеукізді ағота төріне сейлі орындамызға отырып жайғасамыз. Енді осы орында осы Оспанның жақын достарынан бір жігіт шампан сырасын ашып, жастар өңкілеріне құйып салайық. Лән тағиятын қарындастарымызды ортамыз шақырамыз. Әдемі атты қарындасымыз. Келіңіз. Лен тағиятын әдемі атты қарындасымыз ортамыз шақырайық. Оспанның достарынан бір жігіт шампанскиімізді ашып, жастар мүмкілеріне құйып салайық. Әдемі атты қарындасымыз бар осы орында. Ақулар арасында әнің жүр барасың ба? Әдемі қарындасымыз қонады осы тойдың ортасында. Қарағым айналайын қарындасым төгілген иыңа құлаң шашың. Жайқалып парда өскен қызғалдақтай қолпырып, 4-5 кәу келдау жасың. Көзіңнің жас бұтаңның жайраңдаған, көзіңнің күлімдеген айналдаған. Асыған жұмытқадай аппа көркін өзің дөй қарындасы қайдан табам дегімекші. Әдемі қарындасымыздың ақ тілектерін тыңдайтын боламыз. Асандығым ашылсын деп. Асандығым ашылсын. Сенен де бақты ашылсын. Аға мене. Сенден бақты ашылсын. Айт, аға мене жегеріні бақты ашылсын. Қайттан айт. Айт, аға мене. Асандығым ашылсын. Сенен де бақты ашылсын. Аға мене жегеріні. Айт, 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 айт. Асандығым ашылсын. Сенен де бақты ашылсын. Аға мене жегеріні. Сенден бақты ашылсын. Ой, рахмет. Тақият ас қаласынан келген қызымыз ғой, а? Әдемі қарындасымызға бір қол соғып қоямын.
de baktı bu. Rahmet bir kosum koyamız sarı kazımız. Olay olsa geliniz ağamız mı jengemizin kasına jakındayımız. Yesse söt gelsin. Nazarı burayık, şimdi kımbat dağayım, mına hasiyeti kalıqımızda mınaday söz var. Kitap satıp alğan men, bilim satıp alalmaysın. Dərin satıp alğan men, den sağlık satıp alalmaysın. Üydü satıp alğan men, mängilik turaq satıp alalmaysın. Quran satıp alğan men, jürekke beretin iman satıp alalmaysın. Uybayay mınan dere sıran satıp alğan men, kuanş men bak satıp alalmaysın. Sağat satıp alğan men, Allah'ın bergen vaqtını satıp alalmaysın deyit. Sonunda da kımbattağayın bünge toyumuzun dəstürü mına ortamızda yek aq tilek bolsun. Onda da mına aq jauqta aq kelimiz. Kamajay kelimizin sonau Kazakstan'dan gelgen aga jengeleri var eken. Soksler ortamızda tilek aytat. Tek kana toydun sonunda osu Osman'ın klastas dostları ortamızda tilek aytat. Basqa konaqtarımız, basqa da aga indarımız, basqa da dostlarımız mına arnay mikrofon men. Arnay kamerimiz jandan zabab sol stol basında. Stol atrapında tilektemizin barşasın. İnçil vaqılı arna oturamız. Alıp gelgen seysab attıramız bosa, padarkilerimiz bosa mınav kiyelin kevüge. Toy iyilerine tapsay veremiz. Bu arine toy iyilerin ötünşimen jasab jatkan jay. Olay bosa, Osman, Kamajay kengizler Ağoda törüne seyli orındamıza oturuğa ruhsat etemiz. Şimdi kımbattağayın tağırmarda eskertemiz. Bünge toyumuz erekşe bolıp jatır. Sebebi bünge toy bosa internet jelisi arqılı YouTube arnasından tikeli efir tamaşılığı mümkünçlüğüne iyesizler. Onun için olsa YouTube arnasına kirip Latin Arabtirminin azad studio elde Osman Kamajay deyip jazsanızlar bugünkü toyumuzu tikeli efir tamaşılığı mümkünçlüğüne yesler. Olay olsa oturgan orınların jayıyla ağızları mayılı olsun. Bugünkü toyumuz bir kelimet, enimiz bir en masayımız. Но сүйген ол гүлдер қиял әлі Ал менің сүйген аруым қызыл раушан Гүлім әсем раушаным Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Бақытқа сені бағарым қызым болсаң Өзіңе арайлым Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Kızıl Rauşan Kamarda
таңға жалғайтын кездер ай дедім. Сұлу қыздар қайдасың сол баяғы? Сендер жайлы естеліп бал ғой әлі. Қайта оралмас шақтар ай. Жүрек тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасың сол баяғы? Бал сезімдер жүректе бар ғой әлі.
жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай. Әттен сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай. Жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Билігін аяқ қолдан талмасын, қанаттарың биікте қырандай самғасын, енді ортамызда ешкім қалмасын. Келіңіз, тасыған төріне сейлі орындамыз отырып жайғасамыз. Ортаны ашамыз, тасыған төріне төрлетеміз. Той ұрыс, той тасырған, той думан, той қуаныш шатты бізге сыйлаған, той мереке, той береке, той бақыт, той жақсылық алға мақсат қойғызған, той таразы тірлігіміз күвәсі, той ежелден ата баба мұрасы. Бүгін мінекей ата сабызға айналған, аңызға айналған әулет. Табын қара жөн әулеттерің тойлары құтты болсын деп бір қол соғып қояйық ағайын. Қара жөн әулеті бар ма? Қайдасыздар, қара жөн әулеті тойларың құтты болсын бір қол соғайық. Танаулы екен, не? Ал енді былай қылайықшы, мына Қамажай келініміздің ағайындары қайда отыр? Қамажай келініміздің ағайындары көңіл күйлерің қалай? Оспанның класстастары Насрине, Омар менен Махамбеттің достары көңіл күйі қалай? Қоңсылар бар ма? Енді қымбаттаған былай қылайықшы, бір Насрине көтереміз ба? Көңіл көтереміз ба? Онда менің айтқам қалыңыздар. Менің айтқам қылсаңыздар, қазір Насрединің 100% болады. Бәріміз оң қол жоғары көтереміз ағайын. Оң қол жоғарға бір сәт әркім өзі үшін. Кім Насринесін көтергісі келсе, оң қолын жоғары көтерсін. Парқы жоқ. Жігіт болсын, қыз болсын, кемпір болсын, шал болсын, бәріне тиісті. Құдашалар, әсіресе сіздер. Жастан келген апамыз, оң қол жоғарға көтеріп, оң қол жоғары көтеріп, оң жақта отқан қонақтың үйіне қойыңыз. Оң жақта отқан қонақтың үйіне қойыңыз. Қойдыңыз ба, жібермеңіз. Енді сол адамға қарап тұрып, сен сұлусың деп айтыңыз. Айттыңыз ба, енді оң жақта қонақ мына сол тараптағы адамға қарап, ответ айтып, сен де нәрмайсың деп қойыңыз. Қалай айтындар ма, көңіл көтерілді ма, бір қол соғайық ағай, осында көңіл күймен отырамыз.
Енді қымбат ағаң қазы ортамызда бір тілек болады. Бүгінгі тойымыздың қымбатты қонақтары бар. Жырдан да мажан құрайын, шалықта тасып тұрайын. Сөз кезең құда бала құдашаға барайын деп. Қырықтың бірі қыдыр, мыңның бірі уәли. Сөз сүйдің құда бала құдаша құдағи деп. Осы ақ жауықты ақ келіміз, қамажай келіміздің барша аға жеңгелерін, апа жездерін, сіңілдерін, інілерін, жиендерін ортамызға шақырайық. Келіңіздер құдашалар, құдабалдар ортамызға. Келіңіздер, қамажай тәрептен келіп отқан барша құдашалар, құдабалдар ортаға. Бауыр десе бүйрегім бұрып тұрады. Келіңіздер, ортаға бір бейлеп, билеп шығамыз құдашалар, құдабалдар. Ей ағайын, салайын, сыйласайық, ала болса арамыз. Келіңіздер, келіңіздер. Қазақстаннан келген ағалар бар деп еді ғой, келіңіз. Құтырлыққа құмартып қол боп кетсе, бірге туған бауырды ұмыттырар. Туысқандар, туысқандар, алыс кетіп барады. Суытпаңдар, туысқандар, туысқандар, жақын жүріп жақынды. Қош келіпсіздер, келген қадамдарыңызға гүлімізсін, Аллаң нұры жаусын дейміз. Қыз өсіріп, қыз берген айналайын сіздерден, сондықтан да мың сәлем той жасаған біздерден. Ортаға салып атқан алтын өпеліңіз мықты болсын. Жиналдық па? Жа, Қазақстаннан келген бір ағалары бар деп еді ғой. Апалары бар деді. Жиналды ма? Жеңгелері бар деп еді. Бағана бір ағасы бар еді ғой. Төрт көз түйгендерді ма? Қайсымыз бастаймыз, қайсымыздың жолы үлкен? Кришасы қайсы, генералы қайсы? Апасы ма? Жеңгесі ма, о? Жеңгесінен бастайық, қанеке. Жеңгесі қандай маладая, аузындағы тістері залатая дейді ем. Су саса тұт берген, қаймақ берген, мінезінен айналдым қайран жеңгем. Су саса тұт берген, минерал берген, атыңыздан айналдым генерал жеңгем. Су саса тұт берген, қаймақ берген, бүгінгі мынау қамажайдың тойына әдемі боп жайнап келген генерал жеңгесінің тілегінен бастайық. Кеш жарық той шығауым. Міне бүгін осы тойдың себепшісі. Бикешім Шылтырақ пенен күйеу балам Оспан. Құрып жатқан шаңырақтарың биік болсын. Керегесі кең, терезесі тең болсын. Осы әулетке келсек, қуанышты күндерге, қуанышты күндерде кездесе берейік. Осы әулеттің ең мықты шаңырағы болып жетсіңіздер. Отбасыларыңызға амандық тілеймін. Ата-енеңіздің алдында адал қызмет жасап, ұл перзент болып жетсе беріңіздер. Құдағай, мына бүгінгі жасап жатқан тойларың құтты болсын. Келесі жылы бұйырса, бес тойға келгенбіз. Құтты болсын бәрі. Рахмет. Қымбаттағайын бір кішкене құлақ түрейік, өтініш. Баяғыда тілек айтқан кезде мына келін күйеу орнынан тұрып тұратын еді, иә? Баяғыда ғой, баяғыда, иә. Рахмет. Қымбаттағайым, мына балдарға сақ болайықшы, өтініш. Балдарға сақ болайық, әркім өз баласына иелегесін. Рахмет. Тағы да тілектеріміз бір әнде деп сәнде деп арнаймыз. Оспан, қамажай, мына құрып атқан отауларың құтты болсын. Өмірде бақытты. Екі жаққа бірдей тең қызмет істеп, осы ата-ененің алдында адал қызмет істеп, өсіп өніп жүре бергейсін. Мына жеңшемнің алдында да, нағашы ағамның алдында да барлық уақытта осындай тойдың үстінде кездесейік. Бақытты болсын, інім. Қамажай, Оспан, бақытты болыңдар. Мына айтылып жатқан тілектерге қосылам. Әрқашанда ойнап күліп жүре беріңдер. Ата-ененің алдында адал қызметтеріңді жасап. Не айтам болды? Сәлематсыздар ма, той шығауым. Мына бүгінгі
kurup jatkan otauların kuttu olsun. Kamajay Ospan aytıyor atanalarının altında adal hizmet jasap, külüp oynap, Allah'ın nazarında, bahtın bazarında jüre berindir. Eş kaşan mıngaymandır, iki jakat nelerin tengdey buyursun. Hizmetlerin eş kaşan da jılamay, külmey, ul kızların köp bolup, atanalarımızın altında aman esen külüp oynap, bahtı, bahtı ömür sürüp jüre bergesindir. Бақытты болғайсыңдар Құдайым. Осы айтылып жатқан тілектердің бәрі қабыл болып, Алла Тағала қабыл етіп, бақытты болып, қуанып жүре бергейсіңдер. Бақытты болыңдар. Айтшыш. Не дейміз мінекей, бүгінгі тойдың себепшілері Бекешім Мөлдірменен күйеу баламыз Оспанның құрып жатқан ағатаулары құтты болсын. Бик болсын керегелер, кең терезелер тең болсын. Не дейміз осы қызметтері екі жаққа тең дей беріп, осы Қоңырат ел атының ең бақытты семьяларының бірі болып жүре берсін. Бақытты болыңдар. Апа, жезде бақытты болыңдар. Апа, жезде бақытты болыңдар. Ақтауда келіп тұрған подружкасы бар. Рахмет. Енді әрине бәріміз де бақыт тілеп атпыз. Мынау Қадыр Мырзалиев атамыз айтады, адам өмірде бақыт болмайды, тек қана бақытты сәттер болады дейді. Сол сияқты бақытты сәттеріңіз көп болсын, тілектеріңіз қалып болсын, жүректеріңіз жалын болсын. Алып келген сый-сапатымызды қызымыз бен күйеу баламызға табыстаймыз. Құдашалар, кеттік қанекей. Бүгінгі той құтты болсын, ақ тілекпен нұрға толсын, босағаңыз берік болсын, бақыт құсы келіп қонсын, босағаңыз берік болсын, бақыт құсы келіп қонсын. Хей! Той, той, той болсын, қазағында той болсын, той, той, той болсын, дәл осындай той болсын, той, той, той болсын, қазағында той болсын, той, той, той. Рахмет. Тақия Тас қаласынан келіп отырған апамыз бар, келіңіз. Әмудария бойынан Әмудария жағасында Тахиатас атты әсем қаласында тұратын жеңгеміз бар. Мінекей қиылған қасы, әдемі шашы, аузы алтынмен қапталған, шашы да алтынмен қапталған. Қош келіпсіздер. Ал тілектеріміз арнайық. Қымбатты қонақтар, ағайындар, құдағайлар, қоңсы қобалар, міне бүгін қайным мен келінімнің бақыт тойы болып отқан екен, екі жас бақытты болсын, тіккен отауы берік болып, ойнап күліп жүре берсін, тойдан тойға жеткере берсін, тойлар құтты болсын. Ағам жеңгем. Ағам жеңгем. Ағам мен жеңгемнің бақыт тойы ашылсын. Құтты болсын деп. Құтты болсын. Рахмет. Айтқан тілегіміз қабыл болсын, періштелер құлағына шалсын. Солай болса қайнымызды, келінімізді бір құттап алып келген сый-сапатымыз сапса болса, Құда шаламен бірге есте сөйтуге түсеміз. Сенің өте алмас бағаңды Қиынмеген сүйі жаным ай-ай Қалығыңның қиылғаның ай Енді қымбатты ағайын бүгінгі тойымызға арналған бір керемет сыйлығымыз бар. Әдемі подаркілеміз бар. Енді бір ойын өткіреміз.
Ol oyunda ekran arkala oynaymız ağayım. Şimdi başa başlamız ekranga nazar audaramız. Hazır ekrandan bir sürat koyulat. Ol sürat kanday makal matil eken aysanız zar bolda. Sünkti koy. Yani ol sürat kanday mağınanı bildirip durgan. Aytamız ol makalda bilgen adam kolumuzu kötüremiz. Cevabını aytamız. Cevap dürüs bolsa bilip gelip padarakımızı bilip орнына барып жайғасатын болады. Түсінді ме? Тек қана қолды көтеріп жауабын айтамыз. Барша басамыз экранға назар аударамыз. Бірінші сұрақ. Подаркымызды жетет ағайын. Ол сұрақтың жауабын біліп ортаға келсеңіздер, мен өзім бір жұмбақ берем. Жұмбаққа да жауап берсеңіз, екінші сыйлығымызды алып кететін болады. Түсінді ме? Құрметті ағайын, барша баршамыз экранға назар аударамыз. Бірінші фотомыз, бірінші мақал мәтеліміз тамашалаймыз. Тек қана қолды көтереміз, жауабын айтып, билеп сыйлығымызды билеп алып кетеміз. Тағырмарды ескертеміз, қымбаттағайын бүгінгі тойымыз осы интернет желісі арқылы YouTube арнасынан тікелей эфир тамашалау мүмкіншілігіне иесіздер. Оның үшін осы YouTube арнасына кіріп, латын әріптерімен Азат Студия әлде Оспан Қамажай деп жазсаңыздар бүгінгі тойымызды тікелей эфир тамашалау мүмкіншілігіне иесіздер. Дайыма. Ал, олай болса, бірінші сұрақ кеткенекей. Мұқият боламыз. Мұқият боламыз. Қандай мақал мәтел? Қандай? Жауабы? Апамыздың жауабы? Жігітке келіңіз. Ортаға бір билеп шығамыз. Рахмет. Қандай қонақсыз? Апамның сіңлісімін, жиенім болады. А, жиеніміз. Жауабы? Жігітке қырық өнерде аз. Дұрыс. Апамызға керемет сыйлығымыз. Рахмет. Енді былай қылайық. Сізге бір тағы да бір сұрақ қоямын. Осы сұраққа дұрыс жауап берсең, осы жігітті алып кетесің. Қарап тұрыңыз. Сізге жұмбақ. Dünyadaki en bakhtı kız, kanday kız? Koraz. Ne için? Onun kaynesi yok, kaynenesi yok. Doğruz. Kaynenesi yok, ayeli köp deydi. Hoşametten sayamaz, rahmet. Al, kelesi sorak. Ekran kanası odurağımız, ekran kanası odurağımız. Kudaşalar, at salsağımız. Gelince, o, bol davır kıyın yanda. Kudaşalar var mı cevap? Коллектив. Коллектив па? Қолыңызға келіңіз ортаға бір билеп шығамыз. Рахмет. Қолыңызға, молодцы. Жауабы? Семізікті қой көтерер. Дұрыс, семізі қой көтерді. Енді сізге бір тағы сұрақ берем. Осы сұраққа жауап берсең, осы сұраққа алып кетесің. Атыңыз кім? Әзімжан. Әзімжан. Қашсаң қуат, қуысаң қашат, ол не? Сая. Дұрыс емес. Қуысаң қашат, қашсаң қуат, ол? Ол да сая. Жоқ. Білмедің ба? Күржігіт қой.
Körçügit. Rahmet barınız bilmeyen cevapta. Ket kanaka kelesi sorak. Kelesi sorak. Mühiyat bolunuzlar. Kodaşalardan barma cevap. Keliniz ortağa bilep bilep şunamız. Рахмет. Жауабы? Айдағаның 540 жер жарады. Дұрыс. Жеңгеміз ғой енді, қытағы жеңгеміз. На, атыңыз кім еді? Жадыра. Жадыра? Ұстап тұрыңыз. Тағы бір сұрақ берем. Осы сұраққа да дұрыс жауап берсеңіз, осы сыйлықты аласыз. Қиын сұрақ, аңсат сұрақ. Білмеймін, орташа. Орташа. Үй жануары екі әріптен тұрады. Бірінші әрібі үй, соңғы әрібі т. Дұрыс. Рахмет. Келесі сұрақ. Экранға назадырамыз. Достар, құдашалар, құрдастар, асталсамыз. Келіңіз, досымыз ортаға бір бейлеп шығамыз. Рахмет, қош келдіңіз. Қандай қонақ? Омардың жарас. Омардың досы. Жауабы? Құс ұясында көрген болады. Дұрыс. Рахмет, досымызға арнайы сыйлығымыз. Тағы бір жұмбақ. Жұмбаққа дұрыс жауап берсең, осы сыйлықты алып кетесің. Қандай еркек мына темекіні соңына дейін шеге алмайды? Ұйықтап жатқан шығар? Жоқ. Қандай еркек мына темекіні соңына дейін шеге алмайды? Жарысына келген тастап жібереткен. Жарайды, кете беріңіз. Досымыз, Бұрқос ағамыз. Кет. Кет. Келесі сұрақ. Келесі сұрақ. Келесі сұрақ. Жауап, қыздар, достар. Қандай жауап? Жауап. Дұрыс емес. Келіңіз, ортаға бір билеп, билеп шығамыз. Рахмет. Қандай қонақ? Қоңсылары, молодец, актив болып тұрды ғой. Жауабы? Жауабы? Қыздың жолы жіңішке. Дұрыс. Қауынса? Келін. Былай қылайық. Жаңағы сұрақтың жауабын білесіз ба? Қандай еркек темекін соңына шейін шеге алмайды? Я білмеймін. Білмедіңіз ба? Мұрты бар еркек қой, мұрты бар еркек. Ол соңына дейін шексе мұрты өртеніп кетеді ғой. Кет, келесі сұрақ, мұқият болыңыздар. Келесі сұрақ. Қандай? Жәке, қандай? Қызды берсең, шалға бер. Ойбай, ондайда мақал бар ма? Қызды берсең, шалға бер, сақалы мен ойнасын, дейді. Жауап бар ма, құдашалар? Керемет сыйлық берем, құдашаларға. Достар. А? Қат жас таңламайды. Махаббат жасқа қарамайды, дұрыс емес. Қызды қырық үйден түйу. Жоқ, бұлай жерде үй бар ма? Қызды қырық үйден түйу. Әшке тақ белген апамыз. А! Келінің аяғы шопан таяғынан дек. Дұрыс, келіңіз ордаға бейлеп-бейлеп шығамыз. Рахмет, қош келдіңіз. Қандай қонақ апа? Мен апасы болам Оспанның. Оспанның апасы, керемет. Келінің аяғынан шопанның таяғынан. Тағы да бір сыйлығымыз. Жұмбақ жасырамыз. Аспанға бірінші ұшқан әйел адам. Кім еді? Өзің Терешкова. Аспанға бірінші ұшқан әйел адам.
Тереш көп ат деп. Жоқ, массан кемпір ғой бол. Массан кемпір. Рахмет. Кет қалаға келесі сұрақ. Келесі сұрақ. О, бұл да бір қиын сұрақ. Білеміз ба, достар? Құдашалар. Көріп тұрсыздар ма экрандағын? А. Бар ма жауап? Жоқ, дұрыс емес. Мына жақтан, мына жақтан. А. Не? Қойшы көп болса, қой арам өле ма? Мына жерде қойшы бар ма не? Қой бар ма не? Жоқ. Он қойға бір сом жоқ. Сен базарда тұрған жоқсың ғой. Құдайсыз қызада байдың баласы сөйлесін. Жоқ, дұрыс емес. Дұрыс емес. Жоқ, дұрыс емес. Толығырақ, толығырақ. Төрде отқан апалар. Қандай? Қандай? Сосын, әзі? Толық, толығырақ, толығырақ. Апалар білетін еді ғой. Апалар, қандай? Төр деп отқан. Айт, айт, айтыңыз. Қозар. Қой баққан қозар. Жоқ, мына ақ жалғыз апамыздың жанына барайын, қанекей. Толығырақ, толығырақ. Той ойнаған тозар қой бақ, көтежегі қозар деген емес пе? Жақын тұрыпсыз, жақын тұрыпсыз. Төр деп отқан апалар, ой, келіңіз, кезінде мұғалім болған апалар. Ha? Bala bolsa şok bolsun, şok bolmasa jok bolsun. Oy bay, mana maqal jazib alu kerek ekan. Jok, durus emes. Top oynagan tozar. Ah! Asıq oynagan azar, top oynagan tozar, eşke baqqan ozar. Oy bay, ya. Eşke. Bärinden de oqı oqqan ozar dey. Taqetas qalasından kelgan apamızğa bir keremet seyligimiz. Oy, apketay, rahmet, iyam. Рахмет, бұлай қалайықшы. Апатай, прическыңыз керемет екен ғой. Иә. Арты вообще мына ролтың сияқты болып тұр ғой арты иә. Енді бұлай қалайық. Сізге тағы бір сұрақ қоямын. Осы сұраққа жауап берсеңіз сыйлығымызды береміз. Қыста да аппақ, жазда да аппақ ол не? Мақта. Дұрыс емес. Қыста да аппақ, жазда да аппақ ол. Бұлт. Жоқ, қайызға қой. Қайызға, қайызға, рахмет. Апамызға. Қол сұғайық. Тақаташ қаласынан келіп отқан апамыз, рахмет. Енді қымбатты ағайын, осымен экрандағы ойынымыз бітті. Сәлден соң тағы да бір ойын өткереміз. Енді қымбатты ағайын, барша барсамыз экранға назар аударамыз. Бүгінгі бақыт тойымыздың бақытты жандары жашыбайымыз Оспан менен Қамажайдың махаббат тарихы, яғни лав сторин тамашалаймыз.
Қазір лайв сторимиз дайындалып жатыр ағайын. Одан алдын осы Қоңырат қаласының бір туар азаматы өнерпаз інімиз бар, талай жерде әндеткен, талай жерде сәндеткен Тұрсынбек інімізден керемет ән қабыл алыңыздар алдарыңызда. Тұрсынбек бауырымыз. Ассаламу алейкум, тойшыл қауым, тойларыңыз құтты болсын. Барша ағаларымыздың, апаларымыздың өмірден шығамыз қарай. Тойлар құтты болсын ағайын. Кек! Ома! Ak kolegim var değilsin, ligi onla kimisin?
толмай ма? Көңілім не толмай ма? Көңілім сенім толмай ма? Уа! Başta toylerin hürmetine biliyormuş seni. Rahmet köp-köp toylar tolsun. Elimiz osulay quwanıştı kun toy tolsunmasın. Tängirim 2 jasqa 2 dünyanın jarığın 2 dünyanın baxtın bersin. Köstiyetin emes köz uzatın jüp bolıñızdar. Mahabat baylıq men baxtın atat deyit sonıqtan bay bolıñızdar, baxtı bolıñızdar. Toylarıñız toyla qılasın ağayın. Aga şükür rahmet. Osı haqqı qılasa bilen xalqın hizmetine şaşırmağız. Kudaşalar hürmetine qazaq jandımız dep bolar. Sonau jasıqtan kelgen kudaşa apasın hürmetine. Bir doydun sen ışın kırdaşa mıt ne buldun mıt ne buldun Jok teme körüktüm süyüktüm desem Kasımma gelşi şanınma desem Süyüktüm desem Şıltır güyle Şarası büstüne kırdaşa mış ne jayğana söyle Şanına barsam kalay gitedi Adem mi bile Hangime salsam üydüp büydüp Mağan dide Şıltır güyle Şarası büstüne kırdaşa
Başa moşni jay gana söyle. Şanına barsam kalay gidedi ademi bile. Kendimi salsam üydüp büydüp mağan dile. Если ты хочешь, сахина куплю, сахина куплю. Абрачака. Худоша волнаша сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаға. Жолтыр көйле, жарасы бүстіңе худоша мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Kudaşa moşni jay gana söyle. Janına barsam kalay gidedi ademi bile. Engimi salsam üydüp büydüp mağan dile. Әдемі бейле, әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Жолтыр көйле, жарасы бүстіңе құдаша мұшны жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі бейле, әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Материалық жағдайым келмей ме? Істейдім бе байдың қызы байғанна? Мен жердемін сен деп көңіл айрама. Қарабайым отбасында ер жеткен шаруаның баласымын жайғанна. Ақырмана айдан бейік айданна. Бақытыңды байлығы үшін байлама. Мен ауылда тұрғым келеді өзіңмен. Ал сеніңше қалағаның қайғана. Сен іздеген бай адам болғаным жетпейді ме саған бай? Істейдім мен байдың қызы байғанна. Мен жердемін сен деп көңіл айрама. Қарапайым отбасында ер жеткен шаруаның баласымын жайғанна. Ағарманна айдан дейік айданна. Бақытыңды байлық үшін байлама. Мен ауылда тұрғым келеді өзіңмен. Ал сеніңше қалағаның қайғала. Билеген аяқ қолдан талмасын. Енді кеңізді башы башамыз. Асыған төріні сел орындамызға отырып жайға саңымыз. Енді шағымбаттыған башы башамыз. Экранға назар ұдырамыз. Бүнгі тойымыздың нұры күлдірі жашуайымыз. Оспан мен қамажайды мақабат тарихы. Яғни, сұрын тамашылайымыз. Because
Как и я прекрасно знаю, что мы не похожи. Но я смотрю в твои глаза и снова дрожь по коже. Все вокруг глядят, как сумасшедшие. Ну что же, я просто тебя обниму и плевать на прохожих. И как и я прекрасно знаю, что мы не похожи. Но я смотрю в твои глаза и снова дрожь по коже. Все вокруг глядят, как сумасшедшие. Ну что же, я просто тебя обниму и плевать на прохожих. Как слезы тают по щекам и так мы виноваты в этом сами. Твой взгляд светит через расстояние. Ты мой маяк, плыву к тебе сквозь океаны. И если спросят, то мы не в зоне доступа. Без тебя пустота, но с тобой все просто так. Ты, как и я, прекрасно знаешь, что мы не похожи. Но я смотрю в твои глаза и плевать на прохожих. Ты, как и я, прекрасно знаешь, что мы не похожи. Но я смотрю в твои глаза и снова дрожь по коже. Все вокруг глядят, как сумасшедшие. Ну что же, я просто тебя обниму и плевать на прохожих. Ты, как и я, прекрасно знаешь, что мы не похожи. Но я смотрю в твои глаза и снова дрожь по коже. Все вокруг глядят, как сумасшедшие. Ну что же, я просто тебя обниму и плевать на прохожих. Я прекрасно знаю, что мы не похожи. Но я смотрю в твои глаза и снова дрожь по коже. Все вокруг глядят, как сумасшедшие. Ну что же, я просто тебя обниму и плевать на прохожих. Ты, как и я, прекрасно знаю, что мы не похожи. Но я смотрю в твои глаза и снова дрожь по коже. Все вокруг глядят, как сумасшедшие. Ну что же, я просто тебя обниму и плевать на прохожих. И глаза, и снова дрожь по коже. Все вокруг глядят, как сумасшедшие. Ну что же, я просто тебя обниму и плевать на прохожих. Kon Şapalak'tan Zayamağınızar Azat Stüdya terapinin Kerimet Love Story jaratılgan. Endi kımbat ağayın, bugün toyumuza arnalgan tağı da bir kerimet seyliğimiz var. Endi osı Osman'ın klastas dostlarından bir iki jigit ortağa çıkayışı. İy, Omar'ın klastaslarından var mı bir iki jigit? Mahambet'in klastas dostlarından iki jigit. Kodabaldardan var mı? Kodabaldardan iki jigit. Kamajay'ın klası var mı? İki jigit, baka jigitler çıksın. Çıkamız ba? Tez etemiz galiba, kelemet siliktarımız var. Omar'dın, Osman'ın, Mahamed'in klasas sosyalından, Ziyapat tasyonundan iki jigit, iki jigitten. Davaydı, çıkamız. Davaydı, keliniz, ne tarmazı? Jigitler, jigitler, tez etemiz, jigitler. Mäke, Meribek kayda? Davaydı, çıkayık, Mäke, keliniz, o. Keliniz. Omar'dın klasından var mı? Ziyapat tasyonundan. Ауылдастарынан, Махамбеттің қыласынан. Давайте, екі жігіт шығай, екі жігіт. Кел, сен шыға қой. Бәдемі жігіт екенсің. Қасыңа бір жігіт, бір жігіт, тап. Құдабалдардан бар ма? Ауылда қалды ма құдабалдар? Келіңіз, сез етеміз, сез етеміз. Ей, өзіміздің ағайыннан бар ма, өзіміздің ағайыннан бар ма? Қаражон әулетінің. Жігіттері бар ма? Оспанның інілері? Келе ғой. Сен? Келе ғой, айналай. Болды, болды. Пока тұра бер. Кел. Махамбеттің класынан шықты ма? Зияпаттан шықты ма? Зияпаттасан? Давайте, келіңіз, келіңіз, сететеміз. Тағы бір екі жігіт болсын. Оспанның класы әдейіне, зияпатта әдейіне ма? Зияпатшы, коллектив. Коллектив қайда, коллектив. Тез етеміз, сез етеміз. Тамай, тағы бір жігіт шықсын. Келі ғой. Омардың достарынан. Болды ма? Жарайды, болды, жарайды.
Al, jigitler hoş kepsindir. Sizge de bolsun, toy bolsun, quwanch nasip etsin. Endi Osmanın klassı qaysı? Ekeniz ba keliniz, ma jege kep turuz. Sizler ekeniz bir komandasızlar. Keliniz. Omardın klassı. Osmanın ziyafat keliniz. Ekem, oy, mana ekemine qara, boyları bir dey, türleri de bir dey eken ya. Keliniz, keliniz ya. Turuz, boldu, boldu. İyi sizler. Ha. Коллектив, темы жол коллектив, и темы жол. Ага, болды. Сіздер екеуіңіз бір командасыздар. Енді қаза былай болады, жігіттер. Қазір команда билеп өнер көрсетеміз. Билейміз, танцуйміз, музыка бітіп қалғаннан соң біздер гүлге ұқсап қатып қаламыз. Просто гүлге ұқсап қатып қаламыз. Екі жігіт гүлге ұқсап қатып қалу керек. Қайсы команданың гүлі ұқсаса ойында қалады, ұқсамаған гүл ойыннан шығады. Түсінді ме? Daimza prosto gülge oksap katıp kalamız. Ha? Tağ bir jigit tapkay. Tağ bir, tağ bir. Üçeu. Üçeuiniz bir gül jazaysınlar bunda. Tüsüntü mü? Al, ketik. Bolay bolsa jigitler tüsüntü qoy. Muzikadan soŋ gülge oksap katıp kalamız. Ketik anege. Oğan dey bileyimiz. Şü, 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 şü. Oba. Kalamız, gülge oksap katıp kalamız. Katıp kalamız, katıp kalamız. Himildama, himildama. Oh, oh, malakey. Himildama, himildama. Yende tansamız. Oy, bay, malau. Akterek pa bir dene bop ketten koy, malau. Kanday gül. Şide terek. Ah. Şide terek, şide. Şide terek, ya, ya. Sakal bosip ketken şide terek. Ah, malakey gül. Malau aslında yekeu garşogu. Kanday gül. Роза гүл. Роза гүл төрүнө карамай роза гүл дейтген я. О, балау не істеп атыр? Мынау адыраспама бір деңе болып кеткен ғой. Қандай гүл? Роза гүл. Я, сар роза гүл я. Молодец, керемет. Енді былай болады, жігіттер, қазір тағы да музыка болады. Енді музыкадан соң неге ұқсап қалатынды айтамын. Түсінді ғой? Музыкадан кейін айтамын. Просто сіздер үшеуіңіз соны көрсетуіңіз керек. Қалғандарымыз екеулеп соны көрсетуіміз керек. Кетті қараңай, музыка. Қой қалай. Опа! Шу, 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 шу. Эй! Биле, биле. Гүлейн умалына кадар. Оу! Шу, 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 шу. Биле, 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 биле. Оу! Гүлейн умалына. Ат боламыз, ат. Жылғы, жылғы, жылғы. Ат деген темін тұрады, ат деген темін тұрады. Ат деген атқа мінбейсің. Ат боламыз, ат деген темін тұрады. О, тұр, айғыр. Айғыр, айғыр, ох, мынау түйем ма бір деңе қой мынау. Аттың құлағы болады, құлақ, тебін тұрады, ох. Қай жақтың аты? Сұлтан Жұраның аты ол. Қоңыр аттың аты ма? Поддержка бар ма қоңыр аттың аты? Қалы жұғайық. Дауысын көрек енді, аттың кісін еген дауысы. Ойбай, мынау тай қой. Ох, мінекей, ат, айғыр, мынау тұқым алатын аты екен, иә? Прям соңба кететін ірі ат екен. Қаяқтың аты? Қараның аты, қара. Қараның аты дейді, қарадан келген ағайындар бар ма? Қазығай, аттың кісі деген даусы. Ойбай, мынау точно ат емес, мынау бар ғой. Кетті қанекен, мынау не істеп жатыр? Ой, мынау енді көпті көрген ат. Талай жерде бәйгелерде жүлде алған кәрі ат. Иә, қаяқтың аты? Тұр, айғыр. Поғызат. Қаяқтың аты? Қоңыраттың аты. Көне қала? Көне қаланың аты дейді қаусыға. Дауысын көрек, аттың кісі деген даусы. Иа! Маны, дейін аза бар ма, бір деңге қойына. Кетті қанеге, келесі көрініс, келесі көрініс, музыка апай қалай. Оу! Шы! Хей! Биле, биле! Басып атқан тауық. Маяк, маяк басып атқан тауық. Жұмыртқа басып атқан тауық. Тауық.
Ой, бай, мынау мәйегі өзінен үлкен мынау. А! Қанатым жетпей атыр. Мынау не істеп атыр? Молодец, кеткенге келесі көрініс, келесі көрініс. Кеттік. Фотосессияда. Келінге фотосессияда. Келінге фотосессияда. Ең жақсы фотосессия. Ең жақсы фотосессия. Ең жақсы фотосессия. Қатып қал болды. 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 Ой, бай, мынау. Мына екеу не істеп жатыр я? Мінекі, пожалуйста, әдемі. Фотогруппта бар екен. Молодец. Сендерге арнайы сыйлығымыз. Рахмет. Тасбидене ойыннан шығамыз енді. Сәл кешігіп қалдық қой. Рахмет. Кет қарайға. Келесі көрініс, келесі көрініс. Хит нұқтан. Оу! Ей, хит қошқылар. Оу, біле, біле, Паратқан жылан. Терекке өрмелеп паратқан жылан. Терекке өрмелеп паратқан жылан. Ой, бай, мынау өрмелеп паратыр ма, төбесіне отырып алды ма? Рахмет. Асында бір емес, екі терек болып кеткен ғой. Мінекей. Керемет. Қандай жылан? Кобра. Кобра дейді. Мынау қандай жылан? Қарада сары жылан ба, сары үйрек деген сол. Рахмет. Бір қол соғып қояйық, батырай, қошаметін саямаңыз. Енді былай қылайық. Үш досымызға арнайы бір сыйлығымыз. Рахмет. Ойыннан шығамыз. Рахмет. Просто жылан құттыққандай екен деп көзіңе. Молодец, керемет. Енді жігіттер танысайық. Қандай қонақ сіздер? Рашид Мекалеттип. Коллектив. Омардың жарасы. Зияпат. Омардың. Сіз Оспанның коллективі ма? Оспанның кәсіптес и Омардың досы. Енді былай қылайық, қымбатты ағайын. Мына екі жігітіміз мықты екен, я? Мықты ма? Мықты дейтіндер болса бір қол соғайық. Өздерде әп-әдемі бой десе бойы бар. Енді былай қылайық, енді осы екі мықты жігітті жығам дейтін екі құдаша керек. Бар ма? Өз еркімен шықсыншы. Жығам дейтін. Кім? Сіз? Келіңіз. Ей, тағы да Ақтаудан келген досы. Призіміз бар. Давайте, давайте, үй алмаңыз. А! Сіз келе қойын. Енді мына Оспан тараптан екеуі дайын. Енді мына келіміз Қамажай жақтан бар ма? Жеңге, сіз шығасыз ба? Керемет сыйлығымыз бар ағайым. Давайте тездетейік. Апасы болсын, жеңгесі болсын. Келіңіз. Құрдастардан бар ма? Құрдастардан. Класстастардан, құрдастардан бар ма? Просто өзіне өверен бір қыз керек. Керемет сыйлығымыз бар. Кім? Давайте келіңіз шаққан. Өзіне өверен. Не ма? Құрдасы? Қандай қонақ? Құрдасымын. Құрдасы. Сізге ертең азанда оңға үзі үй, бара беріңіз, сізге болмайды. Бар ма бір? Құдашалар, неужели? Қамажай үшін шықпаймыз. Ақтаудан келген досы. А? Бейдейміз болғаны. Айттым ғой. Келші. Келші. Келіңіз, келіңіз. О, келіңіз. Ой, бір қолсыға. Қошеметтен заямаңызар. Енді былай болады, жігіттер, сіздер екеуіңіз бір командасыздар, бір командасыздар, ей қыздар, сіздер екеуіңіз бір командасыздар. Енді қазір былай, команда-команда билеп жасасындар. Қайсы команда мақты билейді, соған арнайы мақты сыйлығымыз бар. Түсінікті ғой? Мейлі. Яғни бірінші музыкаға бірінші жігітіміз бе бірінші қызымыз билейді. Екінші музыкаға екінші жігітіміз екінші қызымыз. Түсінікті ғой?
Kudaşa siz yeng sonunda şığa koyun. Sen birinci o pası perisin ba? Keliniz birinci. Çok çok çok. Siz tura veriniz. Siz tura veriniz. Keliniz. Siz apası, jengesi, singlisi. Sen atınız? Tursunay. Tursunay. Bugün Kamajay'dan avuletinin atından şığvasın Tursunay. Sonundan da jaksa bileyimiz. Sen indi bugün jügütlerinin atından şığvasın. Çok. Sendir yüküniz bir komandasızlar. Sünkti koy. Kızlarga karşı bileysin. Tursunay'a karşı bileysin. Şerzat sünkti mi? Al. Şerzat protip Tursunay. Wow. Tursunay bas. Şık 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 şık. Wow. Ой, не деген би Тұрсынай дискотешіне қыз екен ғой, а? Құдашамызда Шәкен керемет. Шәкен шашақ қалды. Ал, енді соңға келіңіз. Құдаша, атыңыз кім еді? Бота, апасы? Апасы, Бота. Қай жақтан келдіңіз? Ақтау. Ақтау қаласынан келген Бота қызымызға бір қол соғайықшы, Құдаша қызымыз. Бүкіл Маңғыстау қарап отыр. Маңғыстаудың абырайын қорғайсың, Бота. Ал, сен Рашид Қоңыраттың абырайын. Түсінді ма? Темір жол. Бүкіл ноттың бары қарап отыр саған. Рашид. Ал қазір енді мына екеуі билеген кезде ортасынан искра шығады. Сендерге байланысты осы сапар кім жақсы билесе соған арнайы керемет сыйлығымыз бар. Ал Рашидке поддержка бар ма? Темір жол. Ей, Маңғыстаудан келген Бота. Кеткірге. Ал. Шахай шаха. А. Бір. Баяй не деген би Бота Шапалақ жоқ қой чота Аяқ қолдар үзіп кетен деп тұрғой Ботаның Рашид не істеп жүрген өзі білмәне Келіңіз Бота керемет Ал қымбаттаған өздерін көріп көрсіп оңыздар Енді осы құдашаларымыз мақты биледі ма Әлде жігіттеріміз мақты биледі ма Енді сіздердің шапалақтар арқылы анықтаймыз Жігіттер мақты биледі дегендер бір қосығамыз Қыздарға қосығамыз Жігіттер Құдашалар! Рахмет, келіңіз енді. Бүгінгі тойымыз әдемі өтуіне ассалысқан тамаша бимен тәнтеткен сола Маңғыстау қаласынан келген Бота Құдаша қызымызға керемет сыйлығымыз. Ей, Тұрсынай қызымызға да арнайы сыйлығымыз. Достарымыз, Шерзат досымыз. Ей, темір жол коллективін арын қорғаған Рашид досымызға керемет сыйлығымыз. Рахмет, бір қосығайық. Сізге де осындай той, осындай қуаныш нәсіп етсін. Енді қымбаттаған қазір ортамызда тілек болады. Осы Оспанның барша достарын ортам шақырайық шығаны. Класстас достарымыз, дос деген өмірде сөйле сөзің емес пе? Дос деген өмірде көрі көзің емес пе? Дейді. Оспанның барша класстас достарын, құрдастарын ортам шақырайық.
yıllar. Keliniz'e de. Klas aslarımız, zamandas aslarımız. Kurda aslarımız keliniz'e de. Klaslasın vakıtlı olsun. Atamanın altında. Aman bol kaysan. Vakıtlı bol klaslasın. Kurda senin bir ömürge. Vakıt koyunda ortama. Klas aslarımız keliniz'e de. Kurda aslarımız keliniz'e de. Әрине, достығын өмірді сөйлеу сөзің емес пе, достығын өмірді көрі көзің емес пе дейді. Мына құрдастарың құтты болсын, орталарың толсын, қалған жағында орталарың кішкентай ұл қызға толы болсын. Енді жігіттер, достар өзіміз келіскенде бір екі жігіт пен екі құрдасымыз тілек білдіре қойсын, басқаламыз қосылайық. Osman, ne olayım şu ara? Amacay, baktı oğlumlar. Ömür yaşlarım uzak olsun. Her daim olsun da. Gülümde ücüre verir mi? Baktı oğlumlar Osman. Osman, şu ara. Amacay, kurdasın ben baktı ol. Öbürlü şıvırlı ol. Kodak arası 20 yıl. Yerler toyda oturuyor. Baktı oğlumlar. Osman, Jora, ne aldın? Bakhtı ol. Ömür jasın uzak basın. Atanın anına aldı aldın. Bizi oynayıp külüp jüri ver. Ne aldın? Bakht, bakht, jene bakht. Bakht dileyim. Bakht, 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 jene bakht. Ne aldın? Bakhanın atınan, klasdağı bakhanın atınan bakht dileyim. Kel almağın. Bakanın adına. Bakhtli. Hürmetli ağotau üyeleri, kurdasımız Osman, onun jäne ömürlük joldasy Kamajay. Sizlerge bakht tilimin. Bakhtın bazarında Allanın nazarında jürüp, her kaşan jaksı günderin köp bolsun, bakhtlı ömür süre berin. Bakht tilim sizlerge. Ne kıldıyız Osman? Bağırım. Dora, ne oldu? Kurdasın baktı ol, öbürlü şöyle olaysın. Osman, Kamajay, baktı olun. Herkesin baktığın bazarında jüre verin. Kızmetten ne yiyecek atın gibi yürüsün al. Osman, Dora, bugün beni şağınak koyup atkan toylarınız oğun olsun. Sizlerge baktı dileyim. Konrad'da en minimin degen şanaktarın biri boğaysın. Bakhtı dileyim jora. Osman, Kamajay, bakhtı olınlar. Sizlerge bakhtı dileyim. Sol. Rahmet. Dilekterin kalıp olsun, jüreklerin jalın olsun. Şimdi bulay kılay. Şimdi ben üç gün insanayım. Sizler bəriniz birlikte bakhtı bolınlar demeyi kaylaysınlar. Şimdi koy. Al, Osman, Kamajay, alakandarın jayındar, alakandarında. Kaz dostların baktı olunları da senler amin edesinler. Dayımız mı? Bir, iki, üç. Baktı olunlar. Bir, iki, üç. Baktı olunlar. Rahmet. Dostumuzu kurdasın. Dayımız klas sassa bayağı gülü. Klas sassağımıza arnalgan kelimet. Enimiz. Жолдас шапырақтап көктейді, биіктейді, ешқашанда сүнбейді. Аузын ашса көрінетін жүрегі, аппақ көңіл досқа ешкім жетпейді. Нағыз жолдас шапырақтап көктейді, биіктейді, ешқашанда сүнбейді. Аузын ашса көрінетін жүрегі, аппақ көңіл досқа ешкім жетпейді. Нағыз жолдас абыройды төкпейді. Жолдас арамдықты шектейді әзіліңді түсінетін қинамай мәртебе дей досқа ешкім жетпейді қуанға
дүйдөй досқа еш кім жетпейді Қуанғанда бірге тұрып қуанған жылағанда бірге тұрып жылаған досымды мен құрметтеймін қадірлеп киелі ғой киелі ғой бұл адам Рахмет. Енді достар құрдасы келсе ордамызға бір сағат отырып жайғасамыз. Енді бүгінгі бақыт тойымыздың бақытты жандары, бүгінгі жеміздің жарық жұлдыздары жашыбайымыз, қосақуымыз Оспан менің қамажайды құрметпен ортамызға шақырсақ. Келін күйіміз Оспан Қамажай. Байқамайды екенбіз, біз бақты екеуміз, аяқта екеу қолды екеу, көз жанал болды екеу, екеу қаста құлақта, жүрегі жалғыз бірақта, сондықтан да сол жүрек елегізі бейістіліп, естеймі де білебізін іздеді екен егіз қазір. Осы ортамыза махаббат вайсын арнаймыз, одан алдын Оспан Қамажай мынау атанамызға деген келген, Ағай туыс бауырлар достарымызға деген өзіміздің бір жүрек жады тілегімізді арнасақ. Елдейміз осы қадірменді қауым, келі ұтқан аңшысын баршаңызға рахмет. Ата-анама да рахмет, ағаларыма да баршасына рахмет. Қызметтері Алладан қайтсын. Осы тойды жасап беріп жатқан ата-анама, қайнағаларыма барлығына рахмет айтамын. Мені сыйлап келгендердің бәріне рахмет айтамын. Сау болыңыздар. Рахмет, бір қол соғып қоя, қымбатты ағайын қошеметтен зайымаңыздар. Біздің де жас жұбайымызға айтар тілегіміз. Мына атадан сара жолда жалғас келе жатқан ұлы көшінің сапары сәтті болсын. Ырысалды ынтымақ, ынтымақты болыңыздар. Алла тағала бұл өмірде бір бақытқа жетуге сендерге бір әдемі, жақсы, сәтті жол ашсын дейміз. Ендеше ортамызға махаббат уәсін айнаймыз. Оспан Қамажай. Махаббаттарыңыз мәңгілік болсын. Қосқандарыңызбен қоса қарыңыздар. Sen sonda da bahtı gün geçesin, sebebini.
çaktı yine Kul ötpi vaqt Biz kutken vaqt Özü geldi Merhamet barışa konuklarımızı ortağımızga, oyun zavuklarımızga şakırıp kalamız. Sorular boyunca jene de Osman'ın vasıtası dostları joraların adına. Oh,
жаткан достан душман жаксы. Kız kası şurası Nurik'in soruları boyunca Jasar Vaz Zarubej inamalarımız Şurası Nurik'in adına var falan Música de
Hard young and ego don't want me to live for me. Only you, super sap, all I'ma drink for ya. Do it long for the tikkun, the sticks are for me. As is happy, I'll see you next to hinder the pummel. Since blast him, see some little thing wack. Ass dick and deeper man, such a egg wack. Say the dick a cool old and ego wack. My lover need to feel proud, but I'ma sit on your phone. Hokjes is echt koppig. Natte naar de pola, echt soppig. Laten vechten voor die dik, best koppig. Ze wil wiepen in de bosjes, echt vossig. Konje, ze zegt maar adje tabo dan mi donje. Weet jij bij de tabo, man daar bozon je. Voel je waistline, ze wil zitten op mijn vis, noem het FaceTime. Айтпа, астар дамыты Одет твой план, что все это заработало Как гонишься за модой, ты стер все баррикады Мои тараканы не спят, не спят Будешь давно, ментом где-то мартам Жопка не больной, отстань Ты не доживешь до утра, ты же Всю дрянь выкину здесь, пора уже Нет, это бред, ведь ты под опекой демона Неосознанно все делаешь шаги Реагенты, чек, не глаза Гармонично, скачать, газов, да DJ Шаха Şimdi de oyun zaaftarımızı devam ettiriyoruz. Kolektif dostları, Keksay'dın soruları, bu işe jasları, bu abzarı, bu eşi inamalarımız var. Kolektif dostları, Keksay'dın adına var. All that junk inside your trunk. I'ma get you drunk. Get you love drunk off my hump. My hump, my hump. Osman'ın kolektif dostları, Keksay'dın sorular boyunca jaslar bu abzarı 5 inamalarımız. DJ Şaha
DJ Shaka. Merhaba diyeyim sonra jumaklaşı müzikalık kompozisyalarımız Osman'ın kolektif dostları Keksay'dan soruları boyunca merhaba. Osudan giyen bugünkü toyumuzda jumaklayımız ağaylar. Bizlere sıran vaxtı öz jumakına jetti. En sonra jumaklaşı müzikalık kompozisyalarımız. Osunun menen bugünkü toyumuzda jumaklayımız kelgen barcha meymanlarga hoş sağ ol salamat bolun deyip kulağımız kelin köylerimizde kalay kutup olmasak dal solay toy jırı menen çıkarıp salamız marhamat. Bizler restoranı vaqtı öz jumağına jetti bizler kelin köylerimizde çıkarıp salay. Жүрегін жастық жалын асыл арман ақ ниет
келген келерибизди чыгарып салайык, мархабат.